Сәлем, достар! Каналымызға қош келдіңіздер, достар. Қазір біз пикникке шығып жатырық, иә. Бізде суши, пиццамыз, одеялдарымыз. Қазір мынау паркке келдік, Сити паркке келдік мына жаққа. Медикош пен Милана папасымен. Еще пиццамыз бар. Пикник жасаймыз. Бізде бүгін пикник видео болады. Күшті болып тұр, мына жақта фонтан болып жатыр. Еще қазір қыздарға мороженое жейміз. Меди! Қазір қыздар құммен ойнайды. Күшті болып тұр. Мына жақта адам көп, бірақ ше. Достар, короче, мына жерге отырайын деп жатырмық. Давай, төсе. Қазір мына жақта фонтан болады, сол фонтанға қарап отырамыз. Кел, Медина. Жоқ, болады. Уақыттарымен қосылады, қазір мына алдынан көріп отырамыз. Кел, Медина. Медина, келсей. Медина. Достар, кел, мына жаққа төсеп алдық. Суши, пиццамызды жеп. Күшті ма, Милана? Мына жақта келсей, Меди. Медина бармайын деп. Онда өзіміз жей береміз суши, пиццамызды, иә? Достар. Ой, мына кішкентай шегірткені қара. Милана, ана кішкентай шегірткені қарасай. Иә. Мынаны қара. Ойбай, кішкентайын қарасай. Міне. Шөп қой бергесін. Достар, мынаны қараңыздар. Кішкентай шегірткен. Милана, көресің ба? Күшті ма? Ұстап көрсей. Ой, міне, секіріп кетті мына жаққа. Болды, давай. Пицца жейміз. И қыздарға осындай чипсы алдық. Суши, пицца жейміз, иә? Наггетсы бәрі бар ішінде қазір. Давай, мынаны ашамыз. Мінекей, біздің сушиларымыз. Еще пицца жейтін болсаңдар, пицца бар. Мына жақта чипсы. Қазір медикоштар құммен ойнайды, иә? Иә, Дико, иә? Күшті болып тұрған мына жақ. Ал ас болсын, кім қандай пицца, қандай суши жейді? Бізде 50 штук суши ғой, 50 штук. Вау, мына қараңыздар. Мынау да фри ғой, домалақ картошка. Наггетсы бар, мынау сосиска. Мынаны былай қояйық. Мінекей. Вау. Ас болсын, ал жеңдер. Мына жақта су, еще запеченные суши бізде. Кім қандай суши жақсы көреді, жей беріңдер, ал ас болсын. Палочкамен. Күшті болып тұр ма? Осындай вид бізде. Милас, ас болсын. Видеода қояды. Суши жақсы көреді, жазып кетіңіздер комментке, иә? Сен жақсы көресің ба? Фри жеп жатыр бірақ. Медико наггетсы жеп жатыр. Пиццамыз мұздап қалды ғой, иә? Пиццаны ешкім жеп жатқан жоқ, бәрі суши жеп жатыр. Мен наггетсен таусылды. Наггетсің таусылды ма? Жұлдыз, қалай, дәмі күшті ма? И фри шариктер мынандай. Картошкадан жасалған. Дәмі күшті. Надо. Ұнады ма саған да? Ке. Ей, жаным. У, достар, ана жақта фонтанымыз басталды. Қазір музыкамен күштілеп, мынаны қараңыздар, күшті болып жатыр. Медико, күшті ма? Зор болып жатыр ма? Біз мына жақта пикник жасап, мына жаққа қарап отырамыз. Қараңыздар, күшті болып жанып жатыр. Вау! Мына жақта шегірткелердің дауысы шығып жатыр. Мынаны қараңыздар. Күшті фонтан болып жатыр. Милана, күшті ма? Иә. Ұнап жатыр ма саған? Барып көресің ба? Иә. Иә, иә, иә. Милана, сен де барып көресің ба? Мынаның алдына ана жаққа барамыз ба? Қорқам. Қорқам? И келгеннен кейін чипсы жейміз, иә, сосын, иә? Қазір кішкене жегендеріңді қорытып алыңдар. Бізде қалып кетті. Жегенше жеді. Пиццадан осы ғана қалды. Мен жеп болдым. Дикоштың, Милананың пиццасы мына жақта. Кішкентай Мен пиццасы. ана жерде мынандай жеп. И бізде жареный сушилардың бәрі желініп кетті, қалғандары қалды. Киім, киім. Киім. Иә. Кеттік, фонтанды көрейік та, ана жаққа барайық, фонтанға барайық. Қазір мыналардың бәрін бетін жауып, жинап кетейік, и фонтанға барамыз. Кішкене фонтанның алдына. Қыздар фонтан көрсін. Еще балықтар бар, иә, алдында көргендей балық бар еді сол жерде. Қақа бара жатсың, Милана дайын ғой бізде ана жаққа фонтанға барғанша асығыс. Болса, Медина, сені күтіп жатырық қой. Жүр, кеттік, жүр, тұрыңдар. Медина біздің мына жақта шөптен қорқып жатыр біздің Медина. Миланаға бәрібір, кетіп бара жатыр. А, фонтан күшті болып жатыр. Аңғараңыздар. Милананы қараңыздар, кетіп бара жатқан. Жаным. Қазір барамыз. Достар, біз фонтанды көріп болдық, фонтан бітті. Сіздерге күшті нені түсірейінші десем, ол жерде музыка болып жатыр да, музыка бізге нарушение береді, сол үшін. Қазір қыздар чипсы жинап жатыр. Осындай Лейстің рифленый, осындай мен жақсы көретін. Ал ашып жеңдер ал. Жеп болғаннан кейін кішкене ойнайсыңдар, иә? Ащы? Иә. Ей, ащы ма не? Давай ашып кішкене жеп отырыңдар. И потом ана жаққа ойнайтын жаққа барамыз сосын. Иә. Біздің қорқақ Мединаны қараңыздар. Шөптен қорқып. О, Құдай. Иә. Достар, пикниктен қайтып жатыр қыздар, қарны тойды, ойнайтын ойнады. Жөнде кеттік. Мына жақтың бәрі беседканың бәрі тола. Медикоштармен қайта тұрық. Ей, анау жақтан балық көресіңдер ма? Алдыңғыдай балық бар ма екен, жоқ па екен? Мына жақтарда балық бар тұғын. Білмеймін, қазір бар ма, жоқ па. Қазір көрінбейді ау. Көрінбей тұр ғой. Не ғой? Лотос деген гүл ғой, короче, мынау. Я, Медико? Жылан шығып қалса не істейсің, Чико? Алдында осы жерлерде бір балықтар жүретін тұғын. Бар жоғын білмеймін қазір. Мына жақта үсті фонтан қосылып ағып тұрады. Мына қараңыздар. Күшті вид болып тұр, иә? Мына жерде аттракциондар болады. Соң аттракциондар біткен кезде қыздармен келеміз. И балық жоқ, в общем. Табылмады? Иә. Балықтар жоқ. Милана, түсіп кетесің, иә? Алдыңа қара. Милана бәрі екі көзі суда. Балық көрем ба деп ойлап тұр ғой енді ол. Жоқ. Үй, құлап кетесің. Жоқ екен. Анау кішкентай балық жүр. Анау. Анау, анау, анау. Или балық емес. Или құрт па? Білмеймін. А? Кеттік. Мына жақта, ойнайтын жақта адам көп, ол жаққа бармаймыз, иә? Адам тола ол жақта. Мороженое жейсің ба? Иә. И то мына жақта адамдар отыратын мынандай қылып күшті қылып қойған, иә? Мына жерге отырып алсаңыздар болады, жатып алсаңыздар болады. В общем, Сити парк күшті демалғанға. Қыздардың қайтқылары келмей қайтып жатыр енді. Не мына жақта? Мынаның ойнайтын жақта күшті, бірақ адам көп та, өте көп. Қайтып жатыр. Достар, Жұлдыздың каналына тіркеліп қойыңыздар, қолдап, лайктарыңызды басып, иә? Қызықты-қызықты контенттер шығарамыз. Иә, Чикош? Медикошты әлі мектепке дайындауымыз керек заттар алып. Милананың жүрсін қараңыздар. Шелектерін ұстап алып. Жаным, шаршадың ба? Ойнамай. Милана, шаршадың ба? Шаршамадың ба? Шаршамадың. А, қоян шелегін ұстап алыпты. Мақұл, жүр кет. О, мына жақта бір БМВ келіп жатыр. Жүр, ал көзіңе қара, Милана қойсын. Милана машинаға қарап тұр. Жүр, жүр, жүр. Мына Шымсетиден өтіп жатыр, қайта тұр. Күшті болып тұр Шымсети. Ау, Мұқағали, Медико. Ей, Милана екен ғой. Күшті болды ма пикник, Милана? Ұнады ма саған? Милана, Милана, не істеп жатсың? Ұнады ма саған пикник? Күшті болды ма? Күшті болып тұр қала. Ау, Меди. Шаршап, ұйқылары келіп, үйге барып ұйықтайсыңдар ма енді сразу? Таласыңдар ма? Милана, Милана кән? Милана шаршамаған ғой деймін, иә? Мәз ғой. Ай, ку-ку.